Ғылыми жұмыс істемекші, ауыл шаруашылығы саласының ғылыми зерттеу институттары мемлекетке қол жайып отыра бермей, тиімді ғылыми жобаларын сатып, одан түскен қаржыны өздеріне жұмсау керек. Сонда ғана институт ғалымдарының табысы ұлғайып, нәтижелі зерттеу жүргізуге жол ашылады. Алматы облысының аграрлармен кездескен премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеев осылай деді. Оның сөзінше, ғылыми зерттеумен айналысатын институттар ең бай мекеме болуы тиіс. Себебі олардың қолында үлкен күш бар. Ол күш – ғылым. Сол арқылы білікті мамандар жаңа жобаларды ойлап тауып, өндіріске көптеп енгізуі тиіс. Какое достигать, вы просто должны быть супермодель. Әлемде жер көлемі жағынан біздің 14 өңірдің бір облысының жерімен бірдей мемлекеттер ауыл шаруашылығын дамытып, өздерінде көрші елдерде сапалы өнімдермен қамтамасыз етіп, қыруар қаржы тауып отыр. Технологиясы дамыған елдер топырақсыз-ақ егін егетін жағдайға жетті. Ал бізде керісінше жер құнарлы әрі кең болғанымен егін егіп, мал өсіруде ғылымға иек арту жоқ. Жерді гектарлап алғандар пайдаланбайды. Ғалымдар зертханада отырып зерттеу жасайды, ал шаруалар өз білгендерімен егін егеді. Ғылым мен істің арасы бір-бірімен қабыспайды. Сондықтан осы салада өнімділік өте төмен. Почему вы бедные? Почему институт сам себя еле-еле обеспечивает? Неге сіздер кедейсіздер? Неге институт өзін өзі зорға қамтып отыр? Негізі ғылыми институттар шаруалар мен кәсіпкерлерге өнімділікті арттыратын жобаларын сатып, мол табысқа кенелу керек. Сіздер ғалымсыздар. Сондықтан заман талабына сай өзгеріп, жобаларыңызды сатып, өз жағдайларыңызды жасап, маркетингті үйренулеріңіз қажет. Енді бұдан былай ғылыми жұмыстардан тапқан табыстарды институтқа қалдырамыз. Пайдаға жаратыңыздар. Енді министрдің ескертуінен кейін ғалымдар мен шаруалар бірлесіп жұмыс істемек, өйткені оларға ауыл шаруашылығын экономиканың драйверіне айналдыру міндеті қойылды. Бұған елімізде барлық мүмкіндік бар. Мәселен, Қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институты биылдан бастап агрохабта өнімділікті арттырудың тың тәсілдерін қолданып жатыр. Нәтиже бар, бірақ бұл тек аумағы аз жерге тәжірибе үшін егілген егін. Бұдан былай ғалымдардың осы жаңалығы игілікке айналып, үлкен егістік алқаптарда жаңа әдіспен егу ісі қолға алынбақ. Фермерлер өзінің білгенімен істемей, ғылым не істеп жатыр? Соның бүкіл технологиясын тұқымнан бастап, дәріленіп, сауықтырылған тұқымнан бастап, өсіру кезіндегі бар технология ашық түрде көре алады. Және осы технологияны қандай, мынау заманауи технологияны пайдалана ма, немесе қолындағы бар технологияны пайдалана ма, оған қарамастан, мынау ғалымдардың егер жетістіктерін пайдаланатын болса, ол әлбетте өзінің қазіргі алып отқан өнімінен 1,5-2,5 одан да көп есе өнім алуына біз кепілдік бере аламыз. Алматы облысының жер көлемі 223.911 шаршы шақырым. Мұнда 2 миллион халық тұрады. Салыстырмалы түрде алсақ, Оңтүстік Кореяның жер көлемі 100210 шаршы километр. Бұл Алматы облысының жерінің тең жартысынан кіші деген сөз. Осы 10 миллион 21 мың гектар жерде 51 миллион халық тұрып жатыр. Олар егінді де егіп, мал мен құсты да өсіретін орын тауып, елді асырайды. Артылған өнімін экспортқа шығарады. Ал аталған мемлекеттен 2 есе үлкен Жетісудың 22 миллион 358 мың 432 гектар құнарлы жеріне 20 миллион адамды, яғни еліміздің барлық тұрғынын сыйдыруға болады. Мұндай жерді тиімді игеріп, ауыл шаруашылығын ғылымға негіздесе, онда 200 миллионнан 500 миллионға дейінгі адамды азық-түлікпен қамтамасыз етуге мүмкіндік бар. Ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеевтің тапсырмасынан кейін өңір ғалымдары осы дөден шығу үшін тың серпінмен жаңа ізденістерге кірісеміз деп уәде берді. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.